Түркістан облысы Келте Машат ауылының халқы керек кезде жедел жәрдеммен полиция шақырталмай әлек бізде башулы. Өйткені ауылда мүлде байланыс пен ғалам тұр жоқ. Мыңға жоқ жұрты бар елді мекен тұрғындары бүгінгідей індет шайлаған кезде желінің жоқтығынан тиісті көмек пен керекті кеңесті ала алмай отырмыз деп ызалы. 11-ші сыныпты тәмамдаған Әсел Қамбарбекова биыл ұлттық бірыңғай тест тапсыруға қатыса алмапты. Айтуынша, соңғы үш айдағы дайындығы тіптен босаңсып кеткен. Ауылда интернет болмағандықтан қыр жағалап, жүйе қууға мәжбүр болған. Бірақ соның өзінде көп кедергілерге тап болдық дейді. Заңда жіберген тапсырмалары кешке түсіп жатады. Оны кешке жіберетін кезде уже мұғалімдер қабылдамайды. 8-ден асқан кезде уже ол сабақтарды қабылдамайды. Өткен сабақ болып саналады да, ол қабылданбайды бізде. Одан кейін бізде уже слабый болдық. Біз сабақ оқудан өзіміз басында уже ентіға дайындалып атқан, дай мектептегідей болмайды, бәрбір ол сет жоқ. Карантинге байланысты онлайн оқудың азабын әбден тарттық дейді атаналар. Қыр басына топтасқан шәкірттер жауынның астында қатты желге қалса да қашықтықтан оқуға тырысып бақты. Тіпті тау жағалап жүрген жыртқыштарға жем болама деп қорықтық. Бірақ балаларымыздың бұл еңбегі зая кетті дейді атаналар. Оқу оқыған жоқ, олар бәрі үйде мақау боп отырды. Қазірін айтамыз барды деп өтіріктік айтып айтайық. Тек барды жаңағы 11-ші класс оқыған балам ғана барып. 10 жылдан бері осы округті басқарып отырған Сатыбалды Қамбарбеков соңғы 5 жыл көлемінде бұл түйткілді көтеріп келемін дейді. Бірақ әкімнің әрекетінен ешқандай нәтиже жоқ. Өзім де азабын тартып жүрмін деген әкім аудан мен облыс тарапынан қолдау болмай тұрғанын ашық айтты. Ол өзімде басынан өтіп жатыр күнделікті. Ауданмен хабарласу жұмыстан кейін түнгі уақыттарда басқа уақыттарда маған да қиындық тұрады. Аудан әкімшілігінің өзі іздеп мені таппай қалатын жағдайлар болады. Үйде телефонымыз бар, сол телефон арқылы әйтеуір хабарласып. Ал ата-аналар жағы алдағы қыркүйектегі жаңа оқу жылында байланыстың жоқтығынан тағы да байбалам салып қаламыз ба деп қорқады. Ал аудандық әкімдік өкілдері қашықтықтан оқыту мәселесін білім және ғылым министрлігі өздері шешіп алсын деп шетке сырып отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Ақтөре Ақбердиев, Информбюро, Түркістан облысы.